Ал коомдук орундарда кальян чегүүгө тыйым салган Ден соолук сактоо министрлигинин катаң эскертпесине актаалыктар кулак аспагандай. Өткөнү каладагы дамхана, мейрамханалар менен түнгү клубтарда азыр кальяндын бир нече түрү ашык сатылып жатат. Коомдук орундарга текшерүү жүргүзгөн полицейлер беймезгилде эресектерди коюп, жаш өспүрүмдөрдү кальян чегип отурган жеринен устады. Можете убрать камеру? Дәмханада түтінін бұрқыратып, кальян шегіп отырған қыздар камера алдында жүздерін жасырып әлек. Полицейлер бір ғана мейрамхананың өзінен беймезгіл уақытта кальян тартқан 20-ға жуық, 14 пен 16 жас аралығындағы жеткіншектерді ұстады. Қатарында қыздар да бар. Балалардың ата-аналары мен қоғамдық орын әкімшісіне айыппұл салынды. Размер штрафа. Дәмхана әкімшісіне 20 мың теңге көлемінде айыппұл салынады. Кальян шеккен жасөспірімдердің ата-аналарына да шара қолданамыз. Біз рейд барысында оларды жауапқа тартып қана қоймай, кальянның адам ағзасына зиянын түсіндіруге тырысамыз. Бір шеккен кальян мың шылымға тең. Осындай қортынды жасаған дәрігерлердің қатаң ескертпесі бүгінде еленбей тұр. Есесіне Ақтаудан бөлек еліміздің көп аймағында ол жасырын саудаланып келеді. Мамандар кальянға еліктеп қолданған адамның ағзасынан 8 түрлі жұқпалы ауру белгілері анықталады дейді. Тіпті болашақ баланың өмірге мутант болып келуіне де бірден бір себепші осы кальян екен. Алайда кальянға байланысты сауалнама қорытындысы мынадай. Кальянның денсаулыққа зиян екенін сауалнамаға қатысқан 1334 адамның 67% өте зиян деп жауап берген, білмеймін дегендер 26%-ді құраған, ал зиян емес деп есептейтіндер 7%. Сондай-ақ сауалнамаға қатысқандардың 63% 21 мен 25 жас аралықтарынан бастап кальян шеге бастаған. Тәртіп сақшылары бір аптада 10-нан астам қоғамдық орыннан кальянның заңсыз сатылғанын анықтады. Алайда иелері небары 20 мың теңге айыппұлмен құтылып кеткен. Жәмилә Қибасова, Фархат Жатқам, Информбюро, Ақтаудан.